Саламатсыздар ма? Бүгін 3-ші сынып 109-ші сабақтың тақырыбы разрядтан аттамай 3 таңбалы санды 1 таңбалы санға жазбаша бөлу. Бірінші тапсырма: жиындарға қара. А жиынына тиесілі болуы мүмкін фигураларды таңда. Сол фигураларда жазылған әріптерді ретімен оқы. Сонда сен осындай диаграммаларға аты берілген ғалымның фамилиясын біле аласың. В жиынының элементтерін атап, тағы бір белгілі бір математиктің фамилиясын анықта. Енді бұл жерде А жиынына Л, Е, Р кіреді. Эйлер деген шықты. Эйлер фамилиясы Эйлер. Екінші В. Мына жерде қарасақ, қызыл шаршы бізде екі шеңберге де бөлініп тұр, е? Екі жиынға да беріліп тұр. Вен деген сөз шықты. Вен деген математиктің фамилиясы. Келесі: баған түрінде есепте дұрыстығын тексер. Екінші: 323-ке 2-ні көбейтеміз. Алдыңғы сабақтарда көрсеткенде 3 жердегі 2 6 өте оңай тәсілі. 2 жердегі 2 4, 3 жердегі 2 6, 1 жердегі 2 2, 2 жердегі 2 4, 4 жердегі 2 8. Мына жерге 8. 844-ті 2-ге бөлеміз. 8-ді 2-ге бөлеміз 4, 4-ді 2-ге бөлеміз 2, 4-ді 2-ге бөлеміз 2, 422. 4-ді 2-ге бөлеміз 2, 8-ді 2-ге бөлеміз 4, 2-ні 2-ге бөлеміз 1. 231-ді 3-ке көбейтеміз. 693. 693 деген сан шықты. 663-ті 3-ке бөлеміз. 221. Дәптерімізге мұқият жазып аламыз. Келесі тапсырмаға көшеміз. Амалдарды баған түрінде есепте. Бірінші, біз көбейтуді орындаймыз. 32-ні 3-ке көбейтеміз. 96 шықты. 84-ті 2-ке бөлеміз. 42. Енді 1000-нан 96-ны аламыз. 1000-нан 96-ны асақ 904. 904-тен 42-ні аламыз. Бізде тең болады 862. Мәні 862-ге тең. Екінші есеп: 124-ті 2-ке көбейтеміз. 848. 482-ні 2-ке бөлеміз. 241. 248 бен 241-ді қосатын болсақ, тең болады 489. Кестені пайдалана отырып, тура теңдіктер мен теңсіздіктер құрастыр. 45-ті 3-ке көбейтеміз. 135. 200-ден 65-ті аламыз. 135. Бізде екеуі тең болды. 300-ге қосамыз 456-ны. 756. 80-ге 4-ті көбейтеміз. 320. Бізде 756 деген көп. 1000-нан 250-ді аламыз. 750. 65-ке 125-ті қосамыз. 190. Демек, бізде 750 көп. 400-ден 80-ді аламыз. 320. 90-нан 25-ті аламыз. 65. Және бізде сол жағы көп. Жас болсақ, балалар, келесі тапсырмаға өтеміз. 5-ші тапсырма. Есепте 32-ні 2-ке көбейтеміз. 64. Өте оңай тапсырма. Көбейту және бөлу амалдары, азайту және қосу амалдары берілген.
232-ні 2-ге көбейтеміз. 464. 64-ті 2-ге бөлеміз. 32. 464-ті 2-ге бөлеміз. 232. 41-ді 2-ге көбейтеміз. 82. 341-ді 2-ге көбейтеміз. 682. 82-ні 2-ге бөлеміз. 41. 682-ні 2-ге бөлеміз. 341. Бұл жерде белгілі заңдылық берілген. Байқасаңыздар, А нұсқасының бірінші қатарында 2 таңбалы санға 1 таңбалы санды көбейткен және бөлген. Ал екінші қатарындағы санға, бірінші қатардағы санның алдыңғы қатарына бір сан қосылған. Демек, біздің есебіміздің мәнінде де сол артқы шыққан сан, екінші сан алдыңғы санға барып өтіп отыр. Келесі 503-ге 496-ны қосамыз. 999. Келесі 860-дан 77-ні аламыз. 783. 19-ға 921-ді қосамыз. 940. 47-ге 648 қосамыз. 695. 810-нан 679 алып тастаймыз. 131. 165-ке қосамыз. 309-ды. 474. 474 деген сан шықты. Келесі салыстыр. 19 миллиметрде 19 миллиметр бар. Мына жерде 2 сантиметр. Бізде 2 сантиметрді миллиметрге айналдыратын болсақ, бізде бұл жерде 20 миллиметр шығатты. Демек, бізде 2 сантиметріміз көп болады екен. 47 сантиметр, 4 дециметр, 7 сантиметр. 4 дециметрімізде бізде 40 сантиметр болады да, бізде екеуі тең болады. 90 центнерде 900 килограмм. 9 центнерде 900 килограмм болады. Демек, мына жағы көп. 910 килограмм және 91 килограмм. Бізде 910 килограммды центнерге айналдыратын болсақ, бізде 901 шығады. Демек, 910-ымыз көп. 3 центнер 50 килограмм. 3 центнерде 300 килограмм болады, оған 50-ді қосамыз, 350, екеуі тең. 15 сантиметр 150 миллиметр. 15 сантиметрде 150 миллиметр болады, демек екеуі тең деген сөз. Келесі тапсырма. Мұқият дәптерімізге жазып аламыз есептің мәндерін. Келесі тапсырмаға көшеміз. Өрнектер бойынша есептер құрастыр. Енді сіздерге бұл жерде сіздерге есептің шартын айтамын, соны мұқият жазып алыңыздар. Бастаймыз. Балаларға арналған 320-ға тең тұратын кітаптан екеу. 120-ға тең тұратын кітаптан үшеу алды. Барлығы қанша ақша жұмсалды? 320 теңге және бұл жерде 320 теңгеге және 120 теңгеден тұратын 320 теңгеліктен екеу алынған, 120 теңгеліктен үшеу алынған. Бізде барлығына қанша ақша жұмсалды деп тұр. Демек, 320-ны 2-ге көбейтеміз. 640 қосамыз, 120-ны 3-ге көбейтсек, 360 тең болады. Бізде 1000. Демек, бізде барлығына 1000 теңге жұмсалған екен. Келесі тапсырма, теңдеуді шеш. Теңдеуді шеш. Бірінші, 30 бен 5-ті көбейтіп аламыз. Y қосу, 30-ға 5-ті көбейтеміз, 150. 150 тең 450. Y тең 450-ден азайтамыз 150-ді. Y тең 300-ге.
Біздің белгісіз мәніміз 300-ге тең болды. 300-ді y-тің орнына қойып, тексеріп көреміз. Екінші, 4 пен 5-ті көбейтіп аламыз. S қосу 100 тең 985. Енді S тең 985 азайту 100. S тең 885. Біздің белгісіз мәніміз 885-ге тең болды. S-тің орнына қойып тексеріп көреміз. Енді 300-ден 250-ді алып тастаймыз. Б көбейту 50 тең болады 550. В тең 550 бөлінген 50. Бізде амал ауысып тұр. В тең 550-ді 50-ге бөлсек 11. Біздің белгісіз мәніміз 11-ге тең болды. Бұның орнына 11-ді қойып тексеріп көреміз. Мұқият дәптерімізге жазып аламыз. Келесі тапсырма. Амалдарын орындау ретін анықта. Баған түрінде жазып, оларды есепте. Бұл жерде сіздерге тек есептің мәнін айта кетейін. Бірінші 864-ті 2-ге бөлеміз. 121-ді 3-ге көбейтеміз. Екеуінің шыққан мәнін қосамыз. 795. Тең болады 795. Келесі 846-ны 2-ге бөлеміз. Одан шыққан саннан 1000-ды алып тастаймыз. Және одан шыққан саннан 157-ні алып тастаймыз. Бізде тең болады 420. Келесі бірінші екеуін көбейтеміз. Одан 464-ге қосамыз 359-ды. Екінші, одан шыққан санды 288-ден алып тастаймыз. Үшінші, тең болады. Бізде 535 деген сан шығады. Мұқият дәптерімізге жазып аламыз. Келесі тапсырма. 2-ден 9-ға дейінгі сандарды пайдаланып, тура теңдік шығатындай бос орындарды толтыр. Сандар қайталанбауы тиіс. Бізде теңдік, ортасы тең болу керек. 8-ді 4-ге бөлеміз. 2, 6 мен 2. 6 мен 3. 6-ны 3-ге бөлеміз. 6-ны 3-ге бөлеміз. 2. Теңдік шықты. Бізде сандар қайталанған жоқ. 3, 6, 8 деген сандар қойылды. Екінші, 2-ден 9-ға дейінгі сандарды пайдаланып, тура теңдік шығатындай бос орындарды толтыр. Сандар қайталанбауы тиіс. 4-ті 1-ге бөлеміз. 4. 8-ді 2-ге бөлеміз. 4. 2, 1, 2, 8 деген сандар шықты. Қайталанған жоқ. Екеуінің ортасы тең болды. Бүгінгі сабақ балалар осымен аяқталды. Каналға тіркеліп қойыңыздар. Сау болыңыздар.